сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгінгі сабақта біз центрлік симметрия тақырыбымен танысамыз өткен сабақта оқушылар өстік симметрия тақырыбымен танысқан едік симметрия сөзі жалпы алған кезде грек сөзінен шыққан өлшемдес деген мағынаны беретінін білеміз бүгінгі сабақта сіздер центрлік симметрия ұғымын меңгересіздер бұрышты координаталар жүйесінде координаталар басы о нүктесіне қатысты симметриялы нүктелер мен фигураларды салуды үйренесіздер жалпы бізде табиғаттағы симметрия тұрмыста, тұрмыстағы симметрияны ә, тамашалап тұрмыз сәулет өнеріндегі симметрия көркем өнеріндегі симметрия мен өткен сабақта да ә, таныс болғамыз. симметрия түзуге қатысты симметрия және нүктеге қатысты симметрия болып екке бөлінетін білеміз түзуге қатысты симметриямен өткен сабақта таныс болдық бүгін енді біз нүктеге қатысты симметриямен таныс боламыз нүктеге қатысты симметрия о нүктесіне қатысты симметриялы нүктелер фигураның өзінде жатса ол фигура центрлік симметриялы фигура деп аталады о нүктесіне қатысты нүктелерді салуды үйренейік нүктеге қатысты симметрия центрлік симметрия деп аталады ал нүктенің өзін симметрия центрі деп атаймыз о нүктесі а және а нүктелерінің симметрия центрі біз 6 ші суретке ә, назар аударайық бұл жерде а нүктесі және о нүктесі берілген алдымен а және о нүктесін қосайық түзу сызықпен қосатын болсақ бізде ао кесіндісі шығады немесе к түзу шығады енді осы ао кесіндісінің өлшемі қанша болса сол о нүктесінен а 1 о нүктесіне симметриялы а 1 нүктесін алайық сонда бізде о нүктесі а және а 1 нүктелерінің осьтік симметриясы болады егер о нүктесі а а бір кесіндісінің қақ ортасындағы нүкте болса онда а және а бір нүктелері о нүктесіне қатысты симметриялы нүктелер деп аталады екен о нүктесіне қатысты кесінділерді салуды үйренейік ол үшін біз а б нүктелерін аламыз түзу сызықпен қосамыз а б кесіндісі шығады енді бұл а б кесіндісін о нүктесіне қатысты қалай көшіреміз яғни бұл жерде бірінші о нүктесіне қатысты а нүктесіне симметриялы а бір нүктесін және б нүктесіне симметриялы б бір нүктесін салу керек одан кейін а және б бір нүктелерін қоссақ а бір б кесінді салынады. кесіндісі а б және а б б б кесінділері о нүктесіне қатысты симметриялы центрлік симметриялы кесінділер тең кесінділер болады яғни а б кесіндіміз а б б б кесіндісіне тең болады о нүктесіне қатысты фигураларды салуды үйренейік ол үшін біз а б бі, с үшбұрышын алайық Бұл үш бұрышын оны қатысты ә, симметриялы А1, Б1, С1 үш бұрышын салу үшін. О нүктесіне қатысты А, Б және С нүктелеріне симметриялы А1, Б1 және С1 нүктелерін салып, оларды кесінділермен қосу керек. Алтта 72-ші сүйретке назар аударайық. Сонда О нүктесіне қатысты а б с үшбұрышымен симметриялы а Б, б с бір үшбұрышы салынады центрлік симметриялы фигуралар өзара тең егер о нүктесі және оған қатысты симметриялы нүктелер фигураның өзінде жатса ол фигура центрлік симметриялы фигура деп аталады шеңбер центрлік симметриялы фигура 6 73 үшінші шеңбердің центрі о нүктесі шеңбердің симметрия осы шексіз көп кесінді центрлік симметриялы фигура а б кесіндісінің қақ ортасы о нүктесі яғни о нүктесіне қатысты а нүктеміз б нүктесіне симметриялы тік төртбұрыш центрлік симметриялы фигураға жатады 6 жетпіс бесінші ары қарай оқушылар бірінші мысалға назар аударайық координаталық жазықтықтағы координаталар басы о нүктесі о нүктесіне қатысты центрлік симметриялы нүктелерді қарастырайық алтыда жетпіс алтыншы сурет бұл суретте бізде иx және Y координаталық жазықтықта координаталар осі берілген координаталық жазықтықтағы о нүктесіне қатысты А нүктесінің координаталары 3-те 5 нүктесі, А1 нүктесінің координаталары минус 3 пен минус 5, -5 нүктесіне, және Б нүктесінің координаталары минус 5 пен 7 нүктесі, Б1 нүктесінің координаталары 5-те минус 7 нүктесіне симметриялы болады. Центріміз О нүктесі, яғни О нүктесіне қатысты симметриялы кезінділеріміз шықты координаталық жазықтықтағы координаталар басы о нүктесіне қатысты симметриялы нүктелердің координаталары қарама қарсы сандар болады екінші мысал алтыда ші ші суретке назар аударсақ бұл суретте координаталар басы о нүктесіне қатысты симметриялы нүктелерді тауып оларды координаталармен жазыңдар дейді ол үшін суретке назар аударайық бұл жерде берілгенінде бірнеше нүктелер берілген а б с д е ф нүктелері бұл нүктелердің қайсы бір біріне симметриялы дейді ол үшін біз а нүктесінен мысалға алайық а нүктесінен о нүктесіне дейінгі яғни центрна дейін қанша өлшем болса дәл сондай өлшемде бізде ары қарай с нүктесіне немесе ф нүктесіне симметриялы болу керек яғни өлшемдес болу керек демек о нүктесіне қатысты а нүктесі координатасы 2 де үш болатын болса а нүктесіне с нүктесі симметриялы болады екен неге өйткені с нүктесінің координаталары минус екі де минус үш нүктесіне д нүктесінің координаталары төртте екі дейік бұл нүктеге қайсы нүкте симметриялы яғни осы нүктелер д нүктесінің координаталарын, қарама қарсы координаталарды қарастырамыз яғни f нүктесінің координаталары минус 4-те минус 2 екен демек d нүктесі f нүктесіне симметриялы болады екен үшінші мысалға назар аударамыз координаталар басы о нүктесіне қатысты а бұсы үшбұрышына симметриялы үшбұрыш салып оның төбелерін координаталарымен жазыңдар алдымен алтта 82-ші сурет назар аударамыз бұл сөретте а б с үшбұрышы берілген енді осыны координаталар басы 10 нүктесіне қатысты симметриялы көшіру үшін осы берілген үшбұрыштың яғни әрбір төбесінің координаталарының қарама қарсы координаталарын анықтаймыз және соны сол координаталарды анықтап нүктелермен белгілеп түзу сызықтармен қосамыз сонда алтыда сексен екінші а суретіне қарайтын болсақ көріп отырғанымыздай оқушылар бұл жерде біздегі белген а б с үшбұрышымыз о нүктесіне қатысты бастапқы берілген үшбұрышымыз екінші ширекте жатса о нүктесіне қатысты төртінші ширекке симметриялы көшті демек бұл жерде жаңағы айтқанымыздай берілгені а нүктесінің координаталары минус жеті бір болса б нүктесінің координаталары минус екі де жеті болса с нүктесінің координаталары минус үште бір болса енді а нүктесіне симметриялы а бір шықты оның координаталары 7-те 1. Б нүктесіне симметриялы Б бі бұр нүктесі, координаталары 2-те 7. С нүктесіне симметриялы С бұр нүктесі, координаталары 3-те 1 болды. Байқап отырғанымыздай, барлық берілген нүктелердің координаталары қарама қарсы болып шықты. жалпы сабақты қорта келіп біз бүгін центрлік симметрия тақырыбымен таныс болдық яғни нүктеге қатысты симет... симметриялы фигуралар центрлік симметриялы фигуралар деп аталады екен осымен сабағымыз аяқталды қош сау болыңыздар